Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, эфирге ерге қызмет хабарының кезекті саны. Біз бүгінгі хабарымызда қызмет алушылар мен мемлекетті қызметшілердің құқы туралы айтатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонақтарымен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасы мемлекетті қызмет істері агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің мемлекетті қызмет көрсету басқармасының басшысы Сәнім Жаңабайқызы Қуантаева. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы мемлекетті қызмет істері агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің мемлекетті қызмет саласындағы бақылау басқармасының бас маманы Гүлхан Бесенғалиқызы Сисенбина бүгін біздің студиямызда қонақта. Біздің хабарымыз тікелей эфирде. Егер студия спикерлеріне арналған сауалдарыңыз болса, осы бастан 22-11-55 байланыс нөміріне қоңырау шалуларыңызға толық мүмкіндіктеріңіз бар дейміз. Хабарласыңыздар. Алғашқы сауал Сәнім Жаңабайқызы өзіңізге. Жалпы Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істер агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаменті бүгінгі таңда немен айналысады, басты міндеттері қандай? Қайырлы кеш, құрметті қаламыздың тұрғындары және қонақтары. Сіздің сауалнамаңызға бірінші мен былай жауап бергім келіп тұрды. Күнделікті енді мемлекеттік органға барған кезде мемлекеттік қызметшілер жаңа заң тілінде арыз жағын жазғанда заң тілінде нормативтік актілер түрінде жауап беріп жатады. Бүгінгі енді сіздің эфиріңізде мен бүгін жалпы қоғамға түсінікті болу үшін қарапайым түрмен жеткізгім келіп тұр. Яғни біздің мемлекеттік қызмет істері департаменті жалпылама айтқанда мемлекеттік қызметке кіру, оны өткеру және одан шығу осы процестің барлығына бақылау жүргізеді, қадағалау жүргізеді десем болады. Мысалға, оның ішінде өткеру барысында тәртіптік жауапкершіліктеріне қатысты және жұмыс уақытында режимін сақтауына байланысты, немесе мемлекеттік қызметшілердің жүріс тұрысына жаңа арыз шағымдар болып жатса, осындай арыз шағымдардың барлығын қарастырылады. Және де мемлекеттік көрсетілетін қызметтер саласына да бақылау және қадағалау жүргізеді. Мемлекеттік қызмет істер деген тұста бізге ең бірінші әдеп жөніндегі кеңес есімізге түседі. Жалпы әдеп жөніндегі кеңес бүгінгі таңда немен айналысады? Жалпы әдеп жөніндегі кеңес ол агенттіктің алқалы органы болып табылады. Әдеп жөніндегі кеңес облысымызда 9 мүшеден тұрады. Жалпы әдеп жөніндегі кеңес ол жаңағы мемлекеттік орган басшыларының осы мемлекеттік қызмет, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заңнаманы, сонымен қатар осы әдеп қызметтік әдеп нормалары бойынша жаңағы жыл бойы атқарылған жұмыстарының нәтижесін есеп береді бізге. Осы әдеп жөніндегі кеңес отырысы өткізіледі. Сонымен қатар осы не бар, әдеп жөніндегі уәкілдер дейтін бар мемлекеттік органдарда, сол әдеп жөніндегі уәкілдердің атқарған жұмыстарының нәтижелері тыңдалады осы әдеп жөніндегі кеңесте. Сонымен қатар белгілі бір санаттағы лауазым тұлғаларға қатысты тәртіптік істер қаралады әдеп жөніндегі кеңесте. Бұл жаңа көбінесе мемлекеттік орган басшыларының жаңағы аудан әкімінің орынбасарлары, ауылдық округ әкімдері деген сияқты осы санаттағы лауазым тұлғалардың осы мемлекеттік қызметке кір келтіретін тәртіптік теріс қылық жасағаны үшін қаралатын тәртіптік істері қаралады осы әдеп жөніндегі кеңесте. Әдеп жөніндегі уәкіл деген кім? Әдеп жөніндегі уәкіл дегеніміз осы әдеп жөніндегі уәкіл ол жаңағы мемлекеттік қызмет саласы бойынша, сонымен қатар сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманы, сонымен қатар қызметтік әдеп нормаларын сақтауды қамтамасыз ететін, сонымен қатар осы мемлекеттік қызметшілерге осы заңнамалар шегінде, өз құзырет шегінде консультация беретін мемлекеттік қызметші әдеп жөніндегі уәкіл. Облысымызда қазіргі таңда енді оның жаңағы айтып өткендей мемлекеттік қызметшілер осы әдеп жөніндегі уәкілге өзін толғандыратын сұрақтар бойынша, қызметтік әдеп нормалары бойынша, сонымен қатар мемлекеттік қызмет саласындағы белгілі бір сұрақтар бойынша жүгінуге құқылы. Сол жүгінген мемлекеттік қызметшілерге өзінің консультациясын береді. Сонымен қатар жаңағы мемлекеттік қызметшілермен қызметтік әдеп нормаларын сақтауға, бұзылған жағдайда ол бұзушылықтардың алдын алу бойынша қызметтерді атқарады, осы функцияларына кіреді әдеп жөніндегі. Аудандарда қалай жұмыс жасайды әдеп жөніндегі кеңес? Біздің тек қана облыста бар әдеп жөніндегі кеңес. Барлық әдеп жөніндегі кеңес тек қана аудандарда жоқ, осы облыс, Ақтөбе облысындағы 9 мүшеден тұратын кеңес. Ал әдеп жөніндегі уәкіл ол жаңағы мемлекеттік органдарда бар, барлық мемлекеттік органдарда. Ол әдеп жөніндегі уәкілдер мемлекеттік органдардағы сол өздерінің өңірдегі өздерінің жаңағы мемлекеттік органдарындағы мемлекеттік қызметшілерге жаңағы консультация береді. Ақтөбе облысында бүгінгі таңда қанша мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі?
Ақтөбе облысында қазіргі кезде мыңнан астам түрі көрсетіледі мемлекеттік қызмет түрі көрсетіледі. Яғни басым бағыт қай салада? Басым дегенде бұл жерде әр сала бойынша өзінің мемлекеттік қызмет түрлері бар. Осы мыңнан астам халықты көп жүгінетін түрі деп сұрап отырған. Осы мыңнан астам түрінен 95% деп алсақ болады, 95% электрондық түрде көрсетіледі. Енді қазіргі кезде азаматтардың тарапынан енді көбінесе түсетін жер саласы бойынша, денсаулық сақтау саласы бойынша және білім саласы бойынша көптеген сұраныстар, өтініштер түсіп жатады мемлекеттік көрсетілетін қызметтер бойынша. Және қысқаша айтып кетсем, осы біздің департаменттің негізгі функциясының бірі осы мемлекеттік көрсетілетін қызметтер жаңа айтып өттім, саласында бақылау жасаймыз. Яғни бұл ретте егер осы мемлекеттік органдармен көрсетілетін қызмет түрлеріне азаматтар тарапынан қандай да бір шағымдар немесе шешімін таба алмай жүрген мәселелер болып жатса, осыны біздің департаментке жүгіну арыз жаңағы жазбаша түрде немесе ауызша түрде жүгінуге болады. Бұл ретте біздер сол мемлекеттік көрсететін қызмет түрінің сапасын бақылау ретінде бірнеше профилактикалық және тексеріс жүрінде көптеген бірнеше бағытпен жұмыс істейміз. Оның ішінде тексеріс те болады, ішкі мониторинг жүргіземіз, сыртқы мониторинг жүргіземіз, көптеген тәсілдері бар. Және жаңағы айтып өттім, азаматтардан келіп түскен арыздары бойынша тексерістер жүргізіліп, бұл жерде басты мақсат азаматтар тарапынан, азаматтар деген жаңа қызмет алушылар, бұл яғни қоғамдағы азаматтар, олардың құқықтары бұзылған жағдайда біздің басты міндет, егер сондай фактілер орын алған жағдайда олардың қызмет алушылардың құқықтарын, бұзылған құқықтарын қалпына келтіру болып табылады. Осы салада енді 2023-те айтатын болсам, 33 аршам қаралды, оның 15 аршағым бойынша 15 қызмет алушының құқықтары қалпына келтірілді. 95% электронды түрде көрсетіледі деп отырсыз. Қалған 5% бұл қандай қызмет түрлері? Бұл 5% яғни комиссиямен қаралатын қызмет түрлері бар. Және де өте сирек көрсетілетін қызмет түрлері бар. Оның ішінде мысалға шетелден қандай да бір құжаттар алу сол сияқты нелер әлі толық электрондыққа көшірілген жоқ. Деген мысалға айтатын болсам, мысал болашақ бағдарламасымен шетелге оқу сол кезде көптеген құжаттар жинау керек. Соның ішінде енді тек бір мысал айтып жатқаным, бірер қызмет түрі бар, әлінге дейін қағаз түрінде. Бірақ агенттік төрағасының тапсырмасына сәйкес, енді біздер қазір бюрократиядан арылту, қағаз басшылықтан арылту туралы бүгін ғана мемлекет басшысы айтқан болатын, иә? Және осы біздің департаментпен бюрократиядан арылту арылтудан қазір көптеген жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Оның ішінде мына осы мәселесінің бірі, яғни жаңа толық қанды 100%-ға мемлекеттік көрсетілетін қызмет түрін ауыстыру болып табылады. Азаматтардың құқығы бұзылған жағдайда қарапайым халықтың баратын жері бар, өзінің құқығын қорғауға тырысады. Сіз жаңа айттыңыз, 30-дан астам шағым келіп түссе, соның 15-інде құқықтары қалпына келтірілді деп. Ал мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын бүгінде кім қорғап жатыр? Қалай қорғалып жатыр? Жалпы осы біздің департаменттің қызметінің негізгі бағыттарының бірі ол мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғау болып табылады. Мемлекеттік қызметшілердің құқықтарын қорғау ол түрлі жолдармен жүзеге асырамыз. Былтырғы жылы айтатын болсам, біз 24 мемлекеттік қызметшінің құқығын қорғаған болатынбыз түрлі жолдармен. Оның ішінде жаңағы 11 мемлекеттік қызметшіге қатысты жаңа тәртіптік тәжірибені талдау деген бар. Мемлекеттік органдардағы мемлекеттік қызметшілер тәртіптік жауапкершілікке тартылған уақытында олардың жаңа заңға сәйкес тартылуы мемлекет қызметшілерінің тәртіптік жауапкершілікке соны зерделейміз біздер осы біздің басқармамен. Сол зерделеу нәтижесінде сол 11 мемлекеттік қызметшіге қатысты 11 тәртіптік жазаға тарту туралы актінің күші жойылды. Бұл жерде көрінсе жаңағы тәртіптік жазаға заңсыз тартып жатады. Немесе жаңа тәртіптік жазаға тартудың срогы өтіп кеткен уақыт болады, мерзімі өткен уақыттар болады. Белгілі бір заңмен белгіленген срок бар, мерзім бар тәртіптік жазаға тарту мерзімі. Көбінесе осы мемлекеттік органдардағы кадр қызметтері оны көбіне сақтамайды. Сонымен қатар сыйақы ала алмай жату көп кездеседі, иә, мемлекеттік қызметшілерге.
сыйақы алмау бойынша былтырғы жылдың зерделеу нәтижесінде біз үш мемлекеттік қызметшінің құқығын қорғаған болатынбыз. Сонымен қатар жаңағы арыз шағымдарды қараймыз біздің басқармамен, мемлекеттік қызметшілердің жаңағы заңсыз жұмыстан босату деген сияқты, жаңа тәртіпті бұзуға негізсіз тарту деген сияқты тағы басқа сондай арыз шағымдар қараймыз. Сол арыз шағым қарау нәтижесінде екі мемлекеттік қызметшінің құқығы қорғалды. Сонымен қатар жаңа мемлекеттік жұмыс уақытының режимін сақталуына біздер мониторинг жүргіземіз. Сол мониторинг нәтижесінде де біз мемлекеттік қызметшілердің құқығын қорғаған болатынбыз. Биылғы жылы осы жылдың басынан бастап сол мониторинг жүргізу барысында біз 25 мемлекеттік органға жұмыс уақытының сақталуына мониторинг жүргіздік. Сол 25 мемлекеттік органнан 20 мемлекеттік қызметшіге қатысты бұзушылық анықталып, сол жерден сәйкесінше акт толтырылып, жаңағы заңсыз үстеме жұмысқа тарту туралы акт толтырылып, ден қою шараларын қабылдау үшін біз мемлекеттік органдарға акт жолдадық. Сөйтіп, қазіргі таңда сол жер 20 мемлекеттік қызметшінің бұзылған құқықтары қалпына келтірілді. Халық арасында мемлекеттік қызметте жұмыс жасау өте қиын, өйткені кешкілік 8-9 жұмыстан шығып кету мүмкін емес, немесе сенбі-жексенбі күндері қосымша жұмысқа шақырылады деген әңгімелер жиі айтылады. Өйткені шын мәнінде бұл мемлекеттік қызметтің жұмысын көп екендігін білеміз. Бұрын сағат 6:30-да компьютер сөндірілуі тиіс, сөндірілмеген жағдайда бұған жауап беру қажет дейтін еді. Қазір бұл қағида сәл өзгерген сияқты. Қазір сіздер мұның барлығын турникет, яғни фейс арқылы біліп боласыздар, иә? Түсіндіріңізші, қалай тексеріліп жатыр? Біздер жалпы жаңа айтып өттім, мониторинг жүргіземіз деп мемлекеттік органдарға бару арқылы, сонымен қатар мемлекеттік органдарға бармай жаңағы скут жүйесі арқылы қол жетілімді бақылау және басқару жүйесі деген бар. Сол арқылы біздер өзіміз системадан қарап, әр мемлекеттік органда орналасқан ол скут жүйесі, сол скут жүйесінен біз жаңағы е-қызмет ақпараттық жүйесі бар, сонымен ықпалдастырылған скут жүйесі мемлекеттік органдардағы. Сол е-қызмет ақпараттық жүйесін талдау арқылы біздер кімнің қандай уақытта жұмыста отырғаны, жұмыс белгіленген жұмыс уақытынан қалғаны, соның барлығы анықталып, былтырғы жылы біздер сол мемлекеттік органдарға жаңағы үстеме жұмыс сағаттары көп болды былтырғы жылы. Сол бойынша біздер мемлекеттік органдарға хат жолдап, біршама мемлекеттік қызметшілерге жаңағы сол үстеме жұмыс атқарған үшін ақылар төленген болатын былтырғы жылы. Енді қазіргі уақытта да ол біз 90 сайын жүргіземіз, ол жаңағы нені тексеру талдау нәтижелерін 90 сайын жүргіземіз. Басшылық мұны қалай түсіндірді, немен түсіндірді? Көбінесе енді бұл жерде біздер мемлекеттік органдарға жаңа бару арқылы жұмыс режимін сақтауына талдау жүргіземіз ғой. Бару арқылы барған кезінде сол моментте біздер жаңағы ауызша түсінік сұраймыз ғой. Неліктен жұмыс уақытынан қалып отыр деген сияқты, жұмыс уақытын тиімді пайдалануға болады 8 сағатта деген сияқты. Сондай кездерде көбісінің жаңағы айтатын уәждері, жұмысын басталған жұмысын аяқталмай қалды. Көбінесе енді уәждері сондай өзіміз үлгермедік жұмысқа, тапсырған жұмысқа. Жұмыс ауқымдығына байланысты үлгермей жатырмыз деп көбінесе сондай уәждер айтады. Жалпы енді мына мемлекеттік қызметшілердің жұмыс режимін сақтау бізде қағидасы бар ғой. Сол қағидаға сәйкес, егер мына жаңа әріптесім айтып кетті, мониторинг жүргіземіз деп тұр, егер сол мониторинг қорытындысымен тағы да тексеріс жүргізетін болады, бірақ та осы қағидаға сәйкес мемлекеттік органның басшысы, егер сол мемлекеттік қызметшісін негізсіз жұмыс алып қалатын болса, немесе өзіне жүктелген міндеттерін жаңағы қалыпты бөлмей, мүмкін сол мемлекеттік қызметшіде жаңа міндеттері көп, екінші мемлекет аздау болған жағдайда солардың барлығына сараптама анализ жүргіземіз. Және егер осы мониторинг барысында... Бұл қалай жүргізіледі анализ, бұны анықтау мүмкін бе жалпы? Мен мониторинг барысында біз сұраныстар сөйлесеміз, тікелей тілдесеміз. Және мониторинг барысында егер сол мемлекеттік қызметші, я мен басшы тарапынан басшының жаңағы айтуымен жүктемесімен жұмыста қалдым деген жағдай болса, бұл ретте, яғни бұл осындай жағдай екі рет қайталанатын болса, сол мемлекеттік орган басшысына қатысты әкімшілік жауапкершілікте қарастырылған негізі. Бірақ бұл ретте қазіргі енді осы уақытқа дейін жүргізген мониторингте қорытындысымен мемлекеттік қызметшілер көбінесе басқа уәждер айтып жатады. Яғни өзінің бітіріп кету мәселесі, басталған жұмысын, немесе жаңағы машина күтіп отырмын, такси күтіп отырмын деген сияқты. Яғни тікелей басшыға көрсеткен фактілер әлі күнге дейін болған жоқ. Негізі қағидаға сәйкес бұл басшылық тарапынан болған бұйрықта болуы мүмкін ғой. Иә, және егер сол жұмыс барысынан 2 сағаттан астам уақыт қалатын болса, бұған сәйкес жазбаша кәдімгі ресми бұйрық болып шығу керек. Яғни сол мемлекеттік қызметшінің, жаңа айтып жатырмыз ғой, құқықтарын
қалпына келтіру, яғни сол, егер сол бір күн, дүйсенбі күні екі күн, бейсенбі күні екі сағаттан қалатын болса жұмысқа, яғни ол сәрсенбі күні осы сағаттан уақытты ол жаңағы мемлекеттік қызметшіге қайтарылу керек. Демалыс уақыт беру немесе ақшалай төлем ақы жасау. Бұл қарастырылған ба, бұл демалыс күндері беру? Үстеме жұмыс уақыты негізінен жаңа тәулігіне 2 сағаттан аспау тиіс, айына 12 сағаттан, жылына 120 сағаттан аспау тиіс бір мемлекеттік қызмет үшін. Жаңа айтып өттік, біздер жұмыс уақыты мысалы үшін 6-да аяқталатын болса мемлекеттік орында, біз оларға жарты сағат уақыт береміз. Ереже бойынша ол бекітілген. Жарты сағат уақыт беріледі. Бұл жерде көбінесе қысқа уақыттарда енді көбісі такси күтіп отырады. Көбісі жаңағы енді компьютерін сөндіріп пока шығып боламын дегенше деген сияқты жарты сағат уақыт. Көбінесе мемлекеттік қызметшілер осы жарты сағаттың өзінде сақтамай, бұдан тыс уақытта да қалып жатады. Жаңа айтып өттім, 20 мемлекеттік қызметшіге деген сияқты құқықтары бұзылған құқықтар қалпына келтірілді деп, бұл жерде сол 20 мемлекеттік қызметшіге тынығу уақыттары берілген, демалыс уақыттары. Жаңа қанша минутқа уақытқа қалды, 6 жарым жұмыс уақыты өтетін болса, 35 минутқа, 40 минутқа ол үстеме жұмыс атқарды ма, сол уақыттарға тынығу уақыттары берілді. Мемлекеттік қызметте бүгінгі таңда нәзік жандылар өте көп, иә? Декреттік демалыстан шыққандар бар, көп балалы аналар бар. Тіпті емізулі балалар бар аналарды жұмыс жасайды. Бұларға, ана мен балаға жалпы мемлекетті бізде қатты жағдай жасалған. Осы сәтте олардың құқықтары қалай қорғалып жүр? Бізде жаңағы мемлекет қызметшілерді құқықтарын қорғаудың тағы бір құралы бар. Ол икемді мемлекет қызметшіге икемді жұмыс уақыты режимін белгілеу деген. Икемді жұмыс уақыты режимі дегеніміз көбінесе жаңағы айтып отырсыз, аналар мемлекет қызметте көп қой жаңа нәзік жандылар. Балаларын балабақшаға апару кезінде, мектепке апару кезінде оларға белгіленеді басшылықтың өзі өтініш жүгіну арқылы басшылыққа басшылықтың келісімі бойынша икемді жұмыс уақыты режимі белгіленеді. Бірақ икемді жұмыс уақыты режимі белгіленген уақытында сол 8 сағаттық жаңағы уақыт жұмыс уақыты сақталады ол мемлекеттік қызметшіге. Бірақ бұл ретте жаңағы қызметшіге түскі үзіліс уақыты қысқаруы мүмкін, түскі үзіліс уақытының мерзімі қысқаруы мүмкін. Немесе жұмыстың басталу уақыты мен немесе аяқталу уақыты ұлғаюы мүмкін. Мысалы үшін ол мемлекеттік қызметшіге түске дейін жарты сағат, түстен кейін жарты сағат уақыт керек болатын болса, бұл жерде ол жұмыс уақытын ең бір ертерек бастауы да мүмкін, немесе кеш аяқталуы да мүмкін. Бірақ 8 сағаттық жұмыс уақыты қалыптасады. Қазіргі таңда осындай жеңілдіктер. Өйткені сол үшін жалақысын алып отыр, сол 8 сағаттық жұмыс үшін. Енді азаматтарымызға келетін болса, қайтадан азаматтар мемлекеттік қызмет көрсету саласында қандай мәселелермен жиі жүгінеді? Жиі, сол жағын айтып кеткенде, көбінесе азаматтарды өзекті мәселелермен мемлекеттік органдарға барып жатады ғой. Оның ішінде қазіргі енді біз жылдың қорытындысымен әрбір жұмысымызды қорытындылай келе біз азаматтардың көбінесе жер мәселесіне қатысты арыз шағымдармен өтініштермен мемлекеттік органдарға жүгініп жатады. Және де көбінесе жаңағы денсаулық сақтау саласында, білім саласында, білім саласында енді бөлінетінім жаңағы мектепке бару, жаңағы балабақша қызметтері сияқты. Осындай қызметтері көбінесе осы қоғамда азаматтар осы қызмет түрлеріне көп жүгінеді аса. Мемлекеттік қызметшілерге тағы да халық арасында мынадай пікір бар, шектеу өте көп деген. Бұл құқықтарының қорғалуы мен тұспа тұс келе ме, бұны қалай түсіндіресіздер? Мысалы, дресс-код деп аталады, жалпы жеке өміріне қатысты, жүріп тұруына қатысты шектеулер бар ғой. Біздің мемлекеттік қызметшілердің өмір қағидасы, өмір сүру қағидасы дамыған елдермен қарағанда сәл өзгешерек. Бұны қалай түсіндіресіздер? Жалпы мемлекеттік қызметшілердің жүріс тұрысына қатысты, мінез құлқының стандарттарына қатысты мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексінде белгіленген белгілі бір қағидаттар бар. Бұл жерде жаңа мемлекеттік қызметшілер қызметте де, қызметтен тыс уақытта да мінез құлқы стандарттарын сақтауы тиіс, белгілі бір әдептілік нормаларын сақтауы тиіс. Мемлекеттік қызметші 8 сағаттық жұмыс уақытында қалай өзін ұстамды, қызметте қалай ұстады, қызметтен тыс уақытта да сол қағиданы ұстауы тиіс. Көбінесе бізде енді жаңағы біздер талдау жұмыстарын жүргіземіз деп айтып отырмыз, мемлекеттік қызметшілердің сырттағы мінез құлықтарына да қатысты, оның ішінде жаңағы мемлекеттік қызметшілердің жаңағы ішімдік ішіп мас күйінде жаңағы автокөлік құралдарын басқару, сонымен қатар жаңағы қоғамдық орындарда былапыт сөздер айту деген сияқты сондай жаңағы
нелеріне, сәрекеттеріне біздер, сәрекеттеріне біздер талдау жүргіземіз. Қазіргі ондай талдаулар 90 сайын жүргізілуде. Енді бұл ретте айтатынымыз, мықты бір аса қазір өңірде қаншама, мысал үшін 24 мыңнан астам мемлекеттік қызметші болатын болса, оның ішінде бұндай бұзушылық бір 2-3 адамда ғана былтырғы жылы кездескен болатын. Ол әдеп кодексіне қатысты өздерінің жаңағы нелерін алып, жазаларын алып, қазіргі таңда қызмет етуде. Енді біздер бұл жерде шектеу жаңағы жүріс-тұрысына, киіміне қатысты деп жатыр, сол әдеп кодексінде белгіленген деловой стиль деп бар, іскерлік киімді сақтауы тиіс деген. Бірақ белгілі бір жаңағы оған қандай қатып қалған қағида жоқ дейсіз ғой. Қатып қалған жоқ. Ол мемлекеттік мекеме болғандықтан мемлекеттік қызметшілер сол жаңағы іскерлік киімді ұстануы тиіс. Олай болса, әңгімелеріңізге рахмет. Құрметті көрермендер, осымен елге қызмет хабарының кезекті саны аяқталды. Эфирде жүздескенше, сау саламатта болыңыздар.